Саламатсыз ба? Европа және Америка елдерінің қазіргі замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Екінші дүниежүзілік соғыс. 1939-1945 жылдары. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Екінші дүниежүзілік соғысының себептері, сипаты мен кезеңдеріне сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Фашистік Германияның КСРО-ға басып кіруі және кеңес халқы үшін Ұлы Отан соғысының басталуына мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Фашистік Германияның күйреуі және сөзсіз тізе бүгуіне Потсдам конференциясына сипаттама беру. КСРО-ның Жапониямен соғысын басталуына және Америка Құрама Штаттары қарулы күштерінің атом бомбасын қолдануына, оның мақсаттарына тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Екінші, дүниежүзілік соғыста кеңес үкіметінің басшылығымен антифашистік күштердің жеңісінің дүниежүзілік тарихи маңызына талдау, жасау, рефлексия өткізу. Құрметті студенттер, екінші дүниежүзілік соғыс. Дүниежүзіне үстемдік жасау үшін Германия, Италия, Жапония тарапынан басталған соғыс. 1933 жылы фашистік диктатура орнағаннан кейін Германия дүниежүзіне үстемдік жүргізу жоспарын жүзеге асыруға кірісті. Оны Италия және Жапония үкіметтері қолдады. Екінші дүниежүзілік қыркүйектің бірінші күні 1939 жылы, қыркүйектің екінші күні 1945 жылы аралығында дүниежүзінде үстемдік жасау үшін Германия, Италия, Жапония тарапынан басталған соғыс болды. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Екінші дүниежүзілік соғыстың тарихының тарихнамасы өте зор болатын. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Осы слайдта еңбектер көрсетілген. История Второй мировой войны. Курт фон Теппельскирх жазғаны. Әскери мемуарлар. Николай Шефовтың «Против меча и свастикиден». Ржешинскийдің кітабы «Война и история». Тағы басқалар кітаптарына еңбектеріне назар аударыңыз. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан қазақ офицерлері туралы мәліметтің аздығы белгілі. Осы слайдта екінші дүниежүзілік соғыстары қазақ офицері кітаптары көрсетілген. 2015 жылы Қойшығұл Жылқышкиев қолдауымен екінші дүниежүзілік соғыстағы қазақ офицерлері атты 10 томдық кітабы жарыққа шықты. Тағы басқа кітабы бұл деген «Женщины фронтовики Казахстана» деген 6 томдық еңбек әзірленді. Осы слайдқа назар аударыңыз. 1933 жылы фашистік диктатура орнаған кейін нацистік Германия дүниежүзіне үстемдік жүргізу жоспарын жүзеге асыруға кірісті. 1939 жылы 1-ші қыркүйек, 1941 жылы 21-ші маусым аралығында КСРО мен келісімге келгеннен кейін 1-ші қыркүйекте Германия Польшаға шабуыл жасады, ал 3-ші қыркүйекте Ұлыбритания мен Франция Германияға соғыс жариялады. 1941 жылы 22-ші маусым күні Германия КСРО-ға басып кірді. Германия, Венгрия, Румыния, Финляндия, Италия мемлекеттері қосылды. Соғыс сипат алып, Германия өзінің қарулы күштерінің 77% осы майданға ұстады.
осымен Ұлы Отан соғысы басталды. 1941-45 жылдардағы Кеңес одағының Ұлы Отан соғысы екінші дүниежүзілік соғыстың құрамдас бөлігі ретінде тарихқа мәңгі енді. Бұл соғыста Қазақстандағы әр отбасынан жүздеген мың адам қолына қару алып, ұрыстарға қатынасты. Қазақстанның соғысқа 1,196,000 адам атанған. Соғыстан орылмаған қазақстандықтардың саны 601,000, оның 350,000-нан астамы қазақтар болды. Майдандағы ерлік үшін 520 қазақстандық, оның ішінде 100-ден астам қазаққа Кеңес одағының батыры атағы берілді. Құрметті студенттер, Мәскеу үшін шайқаста ерлік көрсеткен қазақ батырлары 1941 жылы Алматыда генерал Панфилов 316 атқыштар дивизиясын жасады. Осы дивизияны 28 панфиловшы батырлары Мәскеу қаласын қорғауда өшпес ерлік көрсетті. Кеңес одағының батыры Бауыржан Мамышұлы, назар аударыңыз. Алия Нұрмұхамбет қызы Молдагулова 1925 жылы 15 маусым Ақтөбе қаласында дүниеге келген, Қобда ауданында. Псков облысының 1944 жылы 14 қаңтарында Новосокольники Казачиха ауылында қайтыс болған Кеңес одағының батыры 1934 жылы атағын алған. Мерген ефрейтор. Маншук Маметова 1922 жылы Батыс Қазақстанға қазіргі Орал облысының Орда ауданынан туған. Ұлы Отан соғысы басталған кезде Маншук медицина институтында оқып, сонымен бір мезгілде Республика Халық Комиссарлар Советінің секретарында қызмет етіп те жүрген. 1942 жылдың августында ол өз еркімен Қызыл армия қатарына алынады, майданға аттанады. Өз бөлімінде Маншук таңдаулы пулеметшісі атанады. Аға сержант Маншук Маметова Псков облысындағы Невель қаласы үшін болған кескілескен шешуші ұрыста ерлікпен қаза тапты. Соғыс жылдары 46-шы гвардиялық полктың құрамында 300-ден астам әуе шайқастарында қатысқан Хивас Доспанова сол кезден өзінде теңдессіз ерлігі үшін қанатты қыз атанған болатын. Ел басына күн туған шақта Сұрапыл соғысқа араласқан Хивас Доспанова халық қаһарманы атағы берілді. Құрметті студенттер, ақш Атлант төңірегіндегі флотының бір бөлігін Тынық мұхитқа көшірді де 1942 жылдың бірінші жартысында Жапон флотында бірнеше соққы беріп, қорғанысқа кешуге мәжбүр етті. Басып алған жерлерде жапондарға қарсы азаматтық қозғалыс күшейді. Соғыстың үшінші кезеңі 1942 жылдың 19 қараша, 1943 жылдың 1990 айлары басталды. Гитлерге одақ тізгінге өз қолына алып жаппай шабуылға көшті. Германия қарулы күштерінің 71% Кеңес Герман майданда болды. Қызыл армияның Сталинград түбінде жеңіске жетуі, партизан қозғалысы мен Польша, Югославия, Чехословакия, Греция, Германия, Франция, Бельгия, Нидерланд, Норвегия елдерге қарсыласу қозғалысын күшеуіне алып келді. 1942 жылы 29 қазанда солтүстік Африкада генерал Монтгомери басқарған ағылшын армиясы шабуылға шықты. 1942 жылы 29 қазанда солтүстік Африкада генерал Монтгомери басқарған ағылшын армиясы шабуылға шығып, Триполитания, Киренаика, Тобрук, Бенгазиді азат етті. 8 қарашада ағылшын-американдық экспедициялық корпусы генерал Эйзенхауэр Франциялық солтүстік Африка саяси әкімшілік бірлестігіне Алжир, Орал, Касабланка келіп түсті. Тегеран конференциясы.
Тегеран конференциясы 1943 жылы 28 қараша, 1 желтоқсан 1943 жылдар аралығында өтті. Халықаралық келісім күн тәртібінде соғыс барысы мен соғыстан кейінгі бейбітшілік мәселелері талқыланды. Одақтас елдердің Германияға қарсы соғыс қимылдарын бірлесіп жүргізу жоспарын жасау Тегеран конференциясының басты мәселесі болды. Құрметті студенттер, осы слайдта үлкен деген державалардың басшылары көрсетілген. Франк Делано Рузвельт, Уинстон Черчилль және Иосиф Виссарионович Сталин. Назар аударыңыз. Кеңес делегациясының ұсынысы бойынша Европада 2-ші майдан ашу, соғысын аяқталуын тездету мәселесі осы Тегеран конференциясы да қарастырылды. Уинстон Черчилль 2-ші майданды Балқан түбегі арқылы жүргізуді жақтады. Ол ағылшын-американдықтар әскерін кеңес армиясынан бұрын оңтүстік шығыс және орталық Европаға кіргізуге көздеді. Соғыстың 4-ші кезеңі 1944 жылдың 1-ші қаңтары 1945 жылдың мамыр айлары арасында болды. Одақтастар барлық майданға жаппай шабуылға шықты. 1944 жылы қысқы және көктем шабуыл нәтижесінде Қызыл армия Румыния жеріне өтті. Жазғы және күзгі шабуылдар кейін 19 қыркүйекте Финляндия Мәскеуде уақытша бітім жасады. 1944-45 жылдары маусым аралығында одақтастар жапондықтардан Үндістанды, Бирмада, Индонезия, Үндікитай түбегінен бір бөлігін азат етіп, Жапонияға ауе шабуылын күшейтті. 4-11 ақпан аралығында 1945 жылы Қырым Ялта конференциясында ұрыс қимылдарын Германия тізе бүккеннен кейін ғана тоқтату туралы келісім жасалды. Үш держава басшылары герман милитаризмді мен әсіресе ұлтшылдығын жоюға және Германия бұдан былай бейбітшілікті бұза алмайтын берік кепілдік жасау туралы мәмілеге келді. Азат етілген Европа туралы декларация қабылдап, онда өзара келіскен саясат жүргізу, Европа елдеріндегі фашизмнің ізін толық жою, демократиялық мекемелерді қолдау принциптері белгіленді. Құрметті студенттер, осы слайдтан Қырым Ялта конференциясында үш державаның басшылығы көрсетілген. Уинстон Черчилль, Делано Рузвельт и Иосиф Виссарионович Сталин. Назар аударыңыз. Соғыстың 5-ші кезеңі 1945 жылдың 9 мамыр 2 қыркүйек. Потсдам конференциясы 1945 жылдың 17 маусым аралығында 2 тамызға дейін болды. Германия қарусыздандыру туралы шешім қабылдап, Жапониядан тізе бүгуді талап етті. Жапония үкіметі бұл талапты қабылдамады. 6 және 9 тамызда Америка Құрама Штаттары әуе күштері Жапонияның 2 қаласы Хиросима мен Нагасакиге атом бомбасын тастады. 9 тамыз Қызыл армия Монголия қарулы күштерімен бірге Жапонияға қарсы соғысқа араласты. Кеңес армиясы солтүстік шығыс Қытайды, солтүстік Кореяны, Сахалин және Курил аралдарын азат етті. Оңтүстік Азияда ұлт азаттық соғысты басталып, 17 тамызда Индонезия Республикасы, 2 қыркүйекте Вьетнам Демократиялық Республикасы құрылды. 1945 жылы 2 қыркүйекте Жапон үкіметі тізе бүккеннен кейін жөнінде актіне қол қойылды. 1944-45 жылдар маусым аралығында одақтастар жапондардан Үндістанды, Бирманы, Индонезияны, Үндікітай түбегінен бір бөлігін азат етіп, Жапонияға ауе шабуылын күшейтті. 2-ші дүниежүзілік соғыс Европа мен Азия елдерінің көпшілігіне орасан зиян келтірді.
басқа елдерге қарағанда КСРО соғыстың зардабын шекті. Соғыстан Польша, Югославия, Қытай мен Жапония, Англия мен Франция тағы басқа Европа елдері орасан зор зиян шегіп, соғыста зардап шеккен шаруашылықты қалпына келтіру үшін бірнеше ондаған жылдар күтетін болып көрінді. Құрметті студенттер, осы слайдта «Мы победили» кеңес үкіметінің солдаттары көрсетілген және Рейхстагқа туын қорғаған көрсеткен. Назар аударыңыз. Соғысқа, екінші дүниежүзілік соғысқа 61 мемлекет дүниежүзі халқының 80% қатысты. Соғыс қимылдары 40 мемлекет жерінде жүріп, 110 миллион адам әскерге алынды. 50-ден 55 миллион адам қазаға ұшырап, 4 триллион доллар көлемінде шығын шықты. Соғыстың аяғында фашизм толық күйреп, Батыс Европа елдерінде демократияны орнауына жол ашылды. Фашизмде талқандауға шешуші рөлді КСРО құрамындағы халықтар атқарды. Құрметті студенттер, осы дәріс бойынша бекіту сұрақтар силабусты көрсетілген, назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс осымен аяқталды. Ұсынылатын әдебиеттерге назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осымен дәрісіміз аяқталып, назарларыңызға көп-көп рахмет, сау болыңыз.